Саламатсыздар ма? Бүгін біз C++-та бағдарлама жазуды бастаймыз. Яғни сабағымызды бастаймыз. C++-та бағдарлама жазу үшін алдымен жұмыс ортасын дайындап алу керек. Ол үшін қолдарыңызда интернет болса, интернеттен алған дұрыс. Ол үшін бізге 2010 Express керек. Download Visual Studio Express-ке кіреміз. Астына түсеміз. Загрузка продуктов Visual Studio 2010 Express-ке кіреміз. Осы жерде Visual C++, C#, Basic. Бізге C++ керек. Мына жағынан ұстап етеміз. Менде бұл бар. Мен бұны қайтып орнатып жүрмей қойын. Орнатқаннан кейін C++-та сіздерде андай белгі шығады. Мендегісі бірақ Professional. Қазір біз ең негізгі деген экранға шығару операторын танысайық. Қазір экранға шығару операторын танысайық. Бұлай ашылады. Бізге бұның қажет жоқ. Біз аламызда создать проект дейміз. Создать проект. Және біз бағдарламаны бағдарламалауды енді бастап жатқаннан кейін бізге негізіне консольный приложениемен жұмыс істеген дұрыс. Консольный приложение таңдаймыз, яғни Visual Studio, Visual C++, оның ішіндегі Win32, оның ішіне консольный приложение. Және мына жерге ат береміз. Бұл жерге жазайық. Менің бірінші C бағдарламаны жасақ. Өздеріңіз ыңғайлы ат берсеңіздер де болады. Окей. Енді осы жерде мұқият қараймыз. Далее. Осы жерде пустой проектті таңдаймыз. Сол. Готово. Қатып отыр ма? Енді бізде осындай жаңа проект болады. Бұл біздің проектіміз. Бұл проектке біз код жазатын элемент қосамыз қазір. Яғни добавить новый проект, добавить новый элемент, бастық. Соның ішіндегі бізге керегі, біз C++-та жазған деген CPP керек болады бізге. CPP таңдаймыз, астына қараймыз, оны ат береміз. Ат бергенде қалай, мысалы, экранға шығару десейік. Экранға шығару. Добавить. Содан кейін бізде осындай жалпы көріністе осылай көрінеді. Осындай біздің CPP файлымыз пайда болады. Енді осы біздің жұмыс істеу ортамыз. Енді біз экранға шығару командасымен танысайық. Ол үшін бірінші кітапханадан, яғни C++-ның кітапханасынан функцияларды тартуымыз керекпіз. Негізінен көп қолданылатын
көп қолданылатын кітапханалар ол мыналар, яғни include IO stream және осыны жеткілікті. Енді бізде не бар, using namespace деген, яғни білмеймін ол қалай айтсам да, бірақ бұны жазбасақ біз space істеді. Using namespace деп жазбасақ біз андай бір проблема жоғаламыз. Main. Мынау біздің негізгі функция. Функция болуы мүмкін. Негізінен C++ тек қана функциялармен жұмыс істейді. Тек функциялардан тұрады. Мына бір жер біздің негізгіміз. Яғни осы жерде, екі жақшаның ортасында, денеде, осы аралықта біздің C++-ның бағдарламамыз жазылады. Енді біз экранға шығару командасымен танысайық. Ол үшін cout, яғни код десек деп атасақ болады, бірақ негізі cout деңіз, яғни out шығару. Cout и жазайық. Өзіміздің тестіміз сәлем. Тест немесе сәлем. Бірінші C++ бағдарламам бағдарламасы десек те болады. Енді қазір біз жіберетін болсақ, бұл мынандай бір окно шығарады, терезе. Выполнить его построение. Яғни бұл бірінші құрып алады, одан кейін барып запуск жібереді. Мына жерде байқасақ болады. Построение начато. Енді күтеміз. Осылай шатты қайтып жоқ болып кетеді. Ол үшін не істеу керек? Шықпау үшін. Яғни бізге қазір біздің жазған программамыз шықты да жоқ болып кетті. Ол үшін, жоқ болмау үшін бізге тағы бір библиотеканы импорттаймыз, яғни include'таймыз. Ол үшін бізге Conio деген библиотека керек. Оның ішіндегі бізге бір функция керек. Ол функция негізінде консольное приложениеда символды, яғни бір символды басуды күтіп тұрады. Бірақ оны экранға шығармайды. Енді көрейік қайтадан. Да. Ставим начало. Біздің бірінші бағдарламамыз. Қазір кетч функциясы бізді күтіп тұр. Яғни кез келген бір клавишті басатын болсақ, ол бірден істен шығады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Жақсы.